Бұрынғы уақытта бұл процедура құпия ғылым ретінде болған, бірақ ол бүгінгі күні көптеген ауруларды емдеуде сәтті қолдануда. Біз айтып тұрған нәрсе бұл терапевтік қан тапсыру немесе қан беру туралы. Ревматолог, невропатолог, Ресей медицинасының ғылымдарының академигі, денсаулық туралы кітаптардың авторы Павел Евдокименко ғылым мен ғылыми зерттеулер тұрғысынан процедураның ағзаға қандай әсері бар екенін және оның пайдасы мен зияны туралы түсіндірді. Бұл процедура барысында веноздық қанның белгілі бір мөлшері венадан шығарылады. Бұл қысымның тез төмендеуіне 10-20%-ға дейін. Бұл кезде жүректің жиырылуы күшейеді. Бұл жүрек қан тамыр жеткіліксіздігін жояды. Бірнеше минуттан кейін қан қысымы да төмендейді. Сау адамдарда 8-11-ке дейін, ал әсері 2 және 8 сағатқа дейін созылады. Гипертониялық науқастарда қан қысымы одан да төмендейді. Армысыз YouTube көрермен, сіздермен денсаулық байлық арнасы. Бүгінгі ақпарат қан беру арқылы бірнеше аурулардан оңай және тез құтылуға болатыны жайлы. Сондай-ақ бұл процедурадан кейін гидремия пайда болады. Гидремия дегеніміз ол қанның сұйылуы. Өйткені су дененің әртүрлі жасушаларынан қанға түсе бастайды. Сонымен бірге су бұл жасушалардан жасуша ішілік ыдырау өнімдерін және токсиндерді бірге алып шығады. Соның арқасында олар тазарып жасарады. Содан кейін токсиндер қанмен бірге бүйрекке еніп, сол күні-ақ денеден шығарылады. Сонымен қан тапсырған күні ағзадан артық азот, метаболикалық ыдырау өнімдері, артық холестерин мен зәр қышқылы, яғни мочевая кислота денеден шығып, қанның тұтқырлығы 20-30%-ға төмендейді. Пациенттердің әл-ауқаты айтарлықтай жақсарады. Дәрігердің айтуынша, бала туатын жастағы әйелдер етеккірге байланысты үнемі қан жоғалтады. Сондықтан олар сирек қан қысымымен ауырады. Процедура менопаузадағы әйелдер мен 25 жастан асқан еркектерге өте пайдалы. Қан алу айына бір реттен жиі болмауы керек, немесе 2 айда бір рет берсеңіз де болады. 4-5 қан алудан кейін қалпына келтіру үшін үзіліс жасалу керек, кем дегенде 3 ай. Жалпы алғанда жылына 6-дан артық қан беруге болмайды деп нақтылады дәрігер Евдокименко. Процедураға көптеген қарсы көрсеткіштер де бар. Бұл төмен гемоглобин, төмен гематокрит, гипотензия, яғни төменгі қан қысымы, ауыр дамыған атеросклероз, ауыр жүрек ақаулары, ашық жарақаттар, 20 жастан төмен, яғни 20-ға толмаған және 70 жастан асқан адамдар бұлай қан бере алмайды. Сондай-ақ жақында тұмаумен ауырған, тамақ ауруы немесе қатты суық тию, операциядан кейінгі кезең және тағы да басқалар кезінде процедураға қарсы көрсеткіштер болып табылады. Ондай кезде бұндай нәрсе тек дәрігер нұсқауы бойынша емханада жүргізіледі. Емдік қан тапсыру немесе племотомия көптеген жағдайларды емдеудің тамаша әдісі. Қан алу әсіресе гипертонияны емдеуге және жоғары холестеринді төмендетуге өте пайдалы деп түйіндеді дәрігер. Сонымен қорыта айтқан кезде, қадірменді YouTube көрермен, бұл қан тапсыру процесін менопаузаға ұшыраған әйелдер мен 25 жастан асқан кісілерге барлығына пайдалы болып табылады. Бірақ оның қарсы көрсеткіштері де бар, оны да ұмытпау керек. Оның ең біріншісі төмен гемоглобин, сосын төмен давление. Сондай-ақ 70 жасқа дейінгі ер кісілер үшін де қан тапсыру процесі көптеген ауруларды жеңілдетуге, не болмаса оны жоюға өз ықпалын береді. Сондай-ақ материалда айтып кеткеніміздей, жылына 6 мәртеден аса қан тапсыруға болмайды деп Евдокименко дәрігер ескертеді. Осы ақпараттарды пайдалы деп тапсаңыздар, каналды қолдап, қазақша контенттің дамуына үлес қоса кетіңіздер. Келесі ақпараттарда кездескенше сау саламатта болып, аман болып тұрыңыздар.